Шілденің ыстығы ми қайнататын. Қаладағы жарық үйдің іші де дем алмай тұрғандай. Күйеуім вахтада. 3 апта болды. Бір хабар жоқ. Үйде енесіз келін болып жалғыз тірлікке тыпырлап жүргенім өзіме ұнамай жүрген. Бірақ үндемедім. Қайын ағам, күйеуінің туған інісі, жас, салмақты, үндемейтін. Бір үйде бір апта қонақтап қалды. Іссапармен келіпті. Сол күндері менің де ішім пысты. Күйеуге шыққалы көп нәрседен мақұрым қалдым. Жасым 23-те ғана. Әлі де әйел боп еркелегім келеді, бірақ күйеуім қашанда салқын. Бір күні кешкі шайға өзімше образ жасап алдым. Ақ жұқа көйлек. Көйлек үстімде жабысып тұрды. Жіңішке иықша, артым мен алдың анық көрінетіндей жұқа. Іш көйлек кимедім. Не өзімді еркін сезінгім келді, не бір ойнақылық боларын күттім бе, білмеймін. Кейде әйел іштей сезеді ғой. Қайнағам дастархан басында, қарсы алдымда отырды. Мен нан турап отырғанымда, ол көзін көтермей отырып: «Сен көйлек ішінен киім кимегенсің бе?» – деді. Дәл маңдайымнан ұрғандай сөз. Бірақ бетімнен тер шықпады. Керісінше, ернім дірілдеп, жүрегім дүрсілдеді. «Күн ыстық қой», – дедім. Ол орнынан тұрып, менің жаныма келді. Екі алақанымен үстелдің шетінен ұстап, маған иіліп қарады. «Қызық, бұрын сені бұлай көрмеппін», – деді ақырын. Менің бойымдағы ыстық толқын басты. Көйлегім беліме жабысып, омыраудың ұшы көйлекте тікірейіп тұрғанын сезіп тұрдым. Мен орнымнан тұрайын деп ұмтылғанда, ол қолымнан ұстап: «Бүгін сен тым еркін жүріп келесің, маған осылай ұнайсың», – деді. Сөзі менің санамды жаулап алды. Мен үндемедім, тек иығымды сәл көтеріп, теріс бұрылдым. Артымнан көйлегімнің етегі желмен көтерілді. Ол менің бөксеме бір сәт үңіле қарап, демін ішіне тартып, тістеніп тұрды. Түнде өз бөлмеме кіріп жатып едім, терезе ашық, бөлме іші самалмен толып тұр. Бір сәт бөлме есігі сықырлады. Ол келді. Есікті жаппады. Мен ұйықтап жатқандай болдым. Ол маған қарап біраз тұрды. Аяғының ұшымен келіп, жай ғана жанымдағы көрпені түзеткендей болды. Бірақ оның демі менің иығымда, иісінің өзі мені әлдеқашан шешіндіріп үлгерген еді. Мен көрпемнің астында жатқанмен, жүрегім дүрс-дүрс етіп соғып жатты. Қайнағамның демі иығымда, иісі ішіме өтіп кеткендей. Ол орнынан қозғалмай ұзақ тұрды. Мен ештеңе болмағандай жастықты құшақтай жаттым. Кенет ол менің шашымды сипап өтті. Сол сәт денем тоқпен шарпылғандай селк етті. «Кешір, бірақ мен сенің денең үндемей шақырып тұр», – деді. Мен ештеңе демедім, тек демімді терең тартып, иығыммен сәл артқа сүйеніп, оның алақанына тиіп кеттім. Ол түсінді. Қолын мойныма апарып, баяу сипай бастады. Мен көзімді жұмып, еріксіз ернімді тістедім. Көйлек жұқа еді. Менің төменгі жағымды сипағанда, ішімнен ыстық толқын жүріп өтті. Ол алақанымен арқамды жайлап сипап, көйлекті жоғары қарай сырғытты. Мен еш қарсылық танытпадым, тек жамбасын сәл итеріп, оның не істейтінін күтіп жаттым. Көйлек бөксемнен жоғары көтерілді. Оның алақаны жалаңаш санымда. Мен ересек әйелдердей емес, алғаш рет тыйым бұзылғалы тұрған қыздай құштарлықпен ұстап тұрды. «Аяулым», – деді жылағандай дауыспен, – сені бұрыннан аңсадым». Мен терең дем алып, ақырын ғана: «Бүгін үнсіз болайық», – дедім. Сол сәт бәрі тоқтап қалғандай. Көйлек бір итеріп шешілді. Мен оның алдында киімсіз тұрғанымды сездім, бірақ ұялмадым. Керісінше, өзімді әйел ретінде бірінші рет назарда, құштарлықтың ортасында сезіндім. Ол мені ақырын жатқызды. Қолдары мойнымнан, омырауымнан ішімне жайылып, тілім шықпаса да, денем айтып жатқандай. Ол мені иіскеді, омыраудың ұшынан сүйіп өтті. Бетім ыстықтап кетті. Мен ернімді тістеп, көзімді жұмдым. Сол түн ол мені күйеуімнен бұрын әйел етті. Түн өтіп кеткен. Бәрі үнсіз. Терезе сыртында тек желдің сызылы ғана. Мен төсекте әлде оның құшағының ыстығын сезіп жатым. Көйлек жерге түсіп қалған. Тәнім шаршағанмен, жаным ояу. Ішімдегі бір түйін тарқап, өзімді босаған, босатқан адамдай сезіндім. Кенет есік сықырлады. Мен селк еттім. Бірақ ол ғана екен. Қолында бір кесе шай. Көзіне тіке қарап: «Сен енді менің әйелімсің», – деді баяу ғана. Мен көзімді тайдырып, сенің ініңе тұрмысқа шыққанмын дедім әлсіз дауыспен. Ол жанымда тізерлеп отырып, шайды үстелге қойып, бетіме қарай еңкейді. Ол менің қолымды алды да, баяу ернімді сүйіп, алақанымен бетін басты. Сенің денеңнен кеткім келмейді деді тағы да. Ол қайта тізерлеп, менің тіземе қолын апарып, баяу тізеден жоғарылай сипай бастады. Мен ыстықтан дір ете түстім. Тоқта дедім жай ғана, бірақ денем тоқтамай жатқандай. Ол қолын тоқтатпады, тек сұрады: сен мені қаламайсың ба деді. Мен үндемедім, бірақ аяғымды сәл ашып, өзім-ақ жауап бердім. Ол жай ғана күліп, маңдайымнан сүйді. Бүгін ешкімнің әйелі емессің, сен менікісің деді. Үйдің есігі сарт етті. Кенеттен дыбыс ете қалған дауыс естілді. Кім бар үйде? Ол еді, күйеуім. Бір ай ерте вахтадан келіп алыпты. Мен орнымнан тұрып, ішімдегі әлдебір сұмдық сезімді баса алмай жүрегімді ұстадым. Күйеуім бөлмеге кіріп, балаларын құшақтап, маған сәл жымиып қарады. Жағдай қалай, сағындыңдар ма? Иә, дедім сыбырлап. Ол маған жақындады, бірақ мен еріксіз шегіне бердім. Сол сәтте ол қасыңа келіп, қолымды ұстады да, сен өзгеріп кетіпсің, көзің басқа, мойныңда белгі тұр ғой, не болып жүр деді. Мен дереу теріс айналып, ештеңе емес, балалармен әбігер болғаным ғой дедім. Кешкі астан кейін бәрі тынышталып, күн туа бере күйеуім жатын бөлмеде мені жанына тартты, бірақ мен тартынбадым. Неге? Бұрынғыдай емессің. Жоқ, сенің денең өзгеріп кеткен, жүктісің бе деді. Мен орнымнан атып тұрып, қой, тыныш жатшы дедім. Мен қалай жауап берерімді білмей қалдым. Тек көзімнен жас парлап төмен қарадым. Сен үндемеген сайын күдігім арта берді. Кімнен бұл бала деді. Сол сәтте есік ашылып, ол кірді. Қайын ағам. Менімен көзіміз түйісті. Күйеуім оған бұрылып, сен не қып жүрсің? Бұл сенің шаруаң емес деді. Бірақ ол тіке қарап, бұл бала менікі деді. Ол үй ішінде өлі тыныштық орнады. Күйеуімнің көзі шарасына шықты. Сен не дедің? Сен менің ағамсың. Ол менің әйелім. Сен не істедің деді. Қайын ағам сілейіп тұрған інісіне қарап, мен күнде әр үйдің бұрышынан оның жылағанын еститінмін. Сен жоқ кезде мен жүріппін. Бірақ бұл ойнасы емес. Мен оны шын сүйіп қалдым деді. Күйеуім орнынан тұрып, екеумізге алма-кезек қарап тұрып, жүріңдер, екеуің де бұл үйден кетесіңдер деді. Сен менің әйелім емессің. Менің анамның жатқан топырағы асты үстіне келер мұндай масқараға деп айқай салды. Мен үнсіз жылап тұрдым. Оның айғайы емес, жүрегінің жарасы көбірек ауыртты. Сол сәтте есікті тарс жауып, үйден жүгіріп шығып кеттім. Арада 2 ай өтті. Мен жертөледей бір бөлмелі жалдамалы үйде 3 баламен отырмын. Ішімде бала қозғала бастады. Көше суық, аяғым ісіп, езуіме күлкі сирек ілігетін болған. Күнде кешке балаларымды ойнатып, ұйықтатқан соң терезеге қарап ұзақ отырам. Ол екеуі де жоқ. Күйеуім мені кешірмеді. Қайын ағам хабарсыз кеткен. Естігенім, ол басқа қалаға жұмыс ауыстырып кетіпті. Біреулер үйленіп алыпты десе, басқалар жұрттан қашып жүр дейді. Ал мен ештеңе демеймін. Тек балаларымды күн сайын құшақтап, сендер менің бақытымсыңдар деймін. Бір күні балам, анашым, әкеміз кім деп сұрады. Ішім қанжылап тұрса да, сендердің әкелерің көкте, жүректеріңде дедім жай ғана. Бұл оқиғада бір сәттік әлсіздік өмірлік өкінішке айналды. Құрметті оқырман, өмірден алынған шынайы оқиғаларды тыңдағыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер.